Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бірге Қазақ Роблоксерс. Сәлем, достар, Қазақ Роблоксерс. Короче, достар, бүгін біз мына ойынның аты ағылшынша. Короче, бой өсіреміз, сосын аяқ өседі только. Strawberry жеп. Достар, мен негізі бұл алдында бұл ойынды ең бірінші ойнаған кезде мен видеоға түсірдім да, бірақ видеоларым өте андай жаман болды, короче. Так что мен оның алдында ойнап жүрген кезде осындай жеміс, корона и питомецтер алдым. Қазір менде 3 миллион бар. И кубогым 1000 теңге. А, о, теңгесі емес. Не болды? Так, монетный. Зелье ішеміз. Все, кеттік ал. Бастаймыз. Достар, мен бұл видеоның алдында тағы бір видео түсірген, бірақ ол не істеген жоқ. Короче, мен Айз деген бір қыз, короче, келеді. И секіріп тұр. Бірақ қазір мен негізі оған кірдім ойынына. Бірақ ол жоқ екен. Егер менің подписчицам болсаң, рахмет ойынға келіп қосылғаныңа. Достар, сіздер де осылай маған Кірсеңіздер болады. Иә, запрос тастап, маған тіркеліп, қолдап жүрген адамдардың мен өз видеома салатын боламын. Достар, маған да запрос тастап кетіңдерші. Иә, достар. А қайдасың сен? Екінші мирдасың ба? Иә. А. О, Тастамай достар, міне балам. менің подписчицам кірді. Пример. Менің подписчицам секілді бұл. Подписчик. Так, міне секіріп тұр, достар. Кел, видеома түсесің. Қайда? Қайда? Бірінші мирдамыз біз. Бірінші мирдан осы. Өйстіп, сіздер де маған запрос тастап, тіркеліп, видеома түссеңіздер болады. Айс! Айс! Достар, бірақ, к сожалению, мен бұл ойында андай қалай питомец беретіндерін дым білмеймін. Әйтпесе мен саған беретін едім. На самом деле мен білмеймін. Беретін едім, бермейтін едім дейсің. О-хо-хо. Міне, тағы кірді. Не үшін этот не істеп тұр? Ол қайтып кіріп, қайтып шығып. Бір нәрсе болды ма? Иә, 8-де дедім. Чат жоқ сөйлесейін десе. Айс, айс, Так, все, кеттік, айс, қараңдар, қасына айс, барамыз да. Фук деп өсіп кетеміз, достар. Көрдіңдер ма, қаншама биіктікке біз ұшып кеттік. Вот осылай түсеміз сосын. Сен қарашы, мені қарап тұр. Міне. Е, достар, ана жерде Артур өсіп барады. Қара, ең соңына дейін барамын. Қайда? Қара, ең Вот. соңына дейін кетіп қалдым мен. Жоқ, ана жері қарашы. Анау ше, анау. Көк. То, қарап тұрмын ғой. Карта көрінбей қалады. Так, Айс, біз қазір енді басқа мирге барамыз. Кешір. Өйткені Кешір, бізде Айс. басқа нелер ашылмайды андай питомецтер. Сондықтан осылай баруға тура келді. Біз негізі сенімен ойнағымыз келеді, бірақ өзі осылай болып тұр ойынның өзі. Ну, Так, друзья, тастап қояйын. Так, достар. Мен осындай клубника жеп алдым. Еще маған екі слон и бір кролик берді. А, мен неге? Менде тағы бір слон бар еді ғой, или жоқ па? А, жоқ, иә, менде екі слон. Все. Так, достар, менде так, кубок па, не мынау? Ішінде тағы да кролик. Қоян. Бірақ қоян бізге керек емес, себебі ол өте аз монета дей ма, не дейді? Скорость или Жоқ, ақша. Ақша? Иә, ақша береді ғой анау. А, иә, иә, иә. Өте аз ақша береді. Бізге тек осы слон, піл, бірақ Артурда аты не? Акула мен не бар, бақа бар. О, екеуі де, а, үшеуі де не? 18, 18 x, 18 x деген қалай осындай? Типа 18 көбейтілген дей ма, не дейді? В общем, сондай неде береді. А менде өте аз, мысалы, мынау мына піл бұл 12 x, ал анау қоян ол 8 x. Өте аз, өте аз, достар. Аяғымыз кесін бе? Мынау сен ба, не? Мынау сен ба? Иә. Кроссовкаң ғой мынау, сен білесің ба? Мен бетімді бинт сияқты жауып тастадың ғой. А мен аяғым осындай қап-қара. Или аппақ, бежевый. Мен мынаған дейін жетіп қалдым. Мына металлға дейін. Күшті, Қара, күшті, күшті. металлға дейін жеттім. 180 к Давайте. береді. А, ойбай, бұл. 90 тұрған. А? Да. Мына жерге не сыймайды? Так. Ей, ол бүткіл өшеді. Жоқ, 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 бүткіл өшірмейді. Снять все десем істейді. Так, енді қара мыналарды. Жоқ, снять все. Так, мен кроликтарды өшіремін. Теленок қала берсін, мыналарды өшіремін. Осылай медведьті өшіремін. Шошқаны өшіремін и осындай сиыр, барлығын өшіріп тастаймыз. И тупой. Подтвердить. Болды. О, собака алып қойған. Собака. Собака. Все, енді тек теленок пен слон қалды. Все, кеттік. А, давай, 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 ашамыз. Мен қара. Артурда өте нелер күшті прям. Ішінде. Ура, лягушка! Ура, достар, наконец-то жет. Ой, ойбай. Жеттім мен мына неге. Бык А, ой, бітіп керек қалған емес, екен. цыпленок. Так, давайте питомцы. Кролик емес. Слон керек емес. Все, кеттік, ал өсеміз. Ойбой, қатты өспейді екен, достар. А, стоп, мен жем салмадым ғой. Магазинге барамыз, магазин. Так, голубика, бұл бізде 7 миллион тұрады екен. Анау келесісі қанша? Арбуз. А, стоп. А, иә, цветная дейді, слива ма, анау сондай. Бұл 12 миллион. Ойбай, жетем ба? 12 миллион мен. А, арбуз ба? Слива. Мынау голубика ғой мендегі. Міне. Андай. Слива? Ну, голубика емес. Голубика. Голубика дейтін андай ғой, андай. Мынада слива деген жоқ қой. Бар ғой. Атын ұмытып қалдым, аты басқаша. Мынаған жетем ба, достар? Фиг деген ба, ана? Жоқ, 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 басқа. О, зелье роста, давайте ішеміз да, бойымызды өсіреміз. Қайсысы? Ой, о, өспей жатыр ғой. Мынау кім? А. Бойы әдемі өсіп қояды екен, иә. Ой, бұл бойым жайлап өсіп жатыр прям. Құлай салайыншы, достар. Сосын сразу өсеміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? А, бұл жерде өте қатты ақша беріп тұратын осы жеміс па, әлде осындай питомецтер ма? Қайсысы? Менің ойымша, питомецтер өте көп ақша береді. Ана не жетті? Ақша и скорость. Мысалы, бірінші мирде мен өте қатты тез өсіп кеттім ғой бір жегеннен. Мына жақта мен жай өсіп жатырмын. Аяғымды көрдіңдер ма? Аяқ, аяқ, аяқты қараңдар. Жоқ, менің аяғым қара. Сен қаяқтасың? Мынаусың ба? Жүрші, айналшы ана, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Мынау Артур онда. Красотка. Ойбай, мә, достар, и бык қанша береді? 12 ма? Иә, 12. Ой, менде лягушкам нормально екен ғой. Лягушка. Бірақ бір слонға поменять етуге болады ғой. Міне, мына үшеуі де біте береді менде. Еще сенде қандай жеміс? Авокадо. Авокадо. А, жоқ, ол да. жоқ, банан, А, жоқ, банан. Банан, банан, банана. Банана, банана, банана. Неме, ана Артур өте деймін. әнші. Мен, давайте, 15 мың кубок аламын, давайте. Сосын менде қанша болады? 22 мың болады, а, жоқ, 32 мың. Достар, ана аяқтарын қараңыздаршы, плюсқа ұқсайды екен. Мен ана аяғын қараңдар, қазір көрсетемін. Ой, көрсетілмейді екен. Мына, міне, аяқтарым төрт Айс бұрышты. бар ма екен, қара жүйрік? Ол ана неде шығар. Жоқ. Давайте, достар, тез, тез, тез тіркелеміз. Сосын сіздер де менімен бірге бір ойынмен ойнауларыңызға болады және де менің видеоларыма сіздер де түсетін боласыздар. Дейін санайын. Үш, екі, бір, ноль. Лайк Тіркелдіңдер ма? бастыңыздар ма? Подписка істедіңдер ма? Мен ойынша істедім деп ойлаймын. Ой, ой, кролик. Ей, мынаны қара, мынаны қара. Мына жаққа дейін жеттім, жеттім. 8 миллион. Ей, менің аяғым қай жерде тұр, сол жерге кел. Қап, күте тұр, күте тұр. О, лягушка. Все, мен сені асып түсемін қазір. Ой, асып салмай қалдым. Ха. Так, награды. Быққа бізде 4 минут қалды, 4 минут 40 секунд. Менің аяғым қарасаң. Күте тұрсыз, қаяқтасың? Мынаусың ба? Бала, бала, Мынау ма? бала, жо, жо, жо. Жоқсың ғой сен. Мен, А, міне, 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 мынау сенің. мен, мен, Жүрші. Иә, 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 мынау Артур, достар. мен, анаған келдім мен. Бірде 8 миллион бердім. Көрме мен футболкамды. Мен негізі, менің скинім басқа болды. Қара, анан ішінен қарап тұршы, ішінен, айнасынан. Қайсысы? Е, мынау ма? Мен ана екеуінен күтіп тұрмын ғой. Да, өсеміз, кеттік. Достар, Артур мынандай жаңа қауынмен и осындай бір тұрсай. Қауынмен, короче, бір тут тұршы. Айнала бердің ғой. Тұр. Мынандай бір тигр алды, қараңдар. Білесіңдер ме, анау қанша береді? 10, 30 бірдеңе береді. Түрің дәл 30 осындай ғой. Жоқ, 30 мынандай икс. сенің түрің. Сенің түрің мынандай. Икс ғой. Кетші, бар. 30 икс. Соны ренжіп қоя береді. Достар, комментарийға жаз. А, ой. Маған да беріңдер, давайте, давайте. Сенен неше кубок? 662 к. Анаған 90 к. И 90 к алып алсай? Нені? Нені? Ана. Міне, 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 мен тұрған жерім мынаған. Сенде 600, а, 600 мың. Анау 90 мың ба, сондай бір нәрсе. Ананау? Иә, ананау. Так, мынау этот 12 миллион ба? Стоп, иә, иә, иә. Все, аламын, мен кеттім. Арбуз. Арбуз, Арбуз, арбуза. 18 миллион. Кеттім. Жеймін. Ей! А, слива ғой, да, дұрыс, дұрыс. Дұрыс. Арбуз деп жатырмын ғой. Сен арбуз алдың ғой? Да, да, да. Ту, достар, мен көре алмай жатырмын мына Артур. Іші тар, іші тар. И қояй ғой. Мен аяғым ұрма, мен аяғым, мен аяғым ұрма, аяғым. Кечи. Айнала тұрмын ба, мен, қарашы, сені соткаңнан. И қойшы. Короче, мен екі лягушка алдым. Мхм, мхм. Короче, достар, мен слива алдым да. Жап алдың. Түсірдім ғой да, иә, түсірдім. Сосын мен жаңағы лягушка алып алдым үшеу. Артурға тағы да екінші рет жаңағы Леон. Тигр берді. Леон берді. Леон дейтін. Леон емес, лайон ғой негізі. Леон ғой. Құлашы, құлашы, көрсетемін. Еще ол фрукт дыня ғой да сенде? Дыня этот. Дыня емес. Дыня емес. Қауын ғой. А, иә, мен өтірік соқпа. Алма алып алдым мен. Иә, иә, молодец, сенікі дұрыс. Иә. Короче, достар, Қауын. енді осы жерде мен видеомды тоқтататын боламын. Мені қарап тұрыңыздар. Кетші. Так, енді, достар, мен осы жерден видеомды аяқтайтын боламын. Лайк басып, каналға тіркеліп, прям мені қолдап кетіңіздер. Мен әрдайым сіздермен боламын және де күшті күшті видео түсіруге тырысатын боламын. Сондықтан сау болыңыздар.